Ағыра өнеркәсіп саласында 2030 мың жылға дейін 1700 жаңа инвестициялық жоба іске асыру жоспарлануда бұл республиканың экспорттық әлеуетін едәуір арттыруға септігін тигізеді премьер министр әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен кеңесте ауыл шаруашылығын дамыту жайы қозғалды жауапты ведомства басшысы ербол қарашөкеев құжат жаһандық сын қатерлер мен сарапшылардың ұсыныстары ескеріліп әзірленгенін жеткізді нәтижесінде тұқым сатып алуды субсидиялау және суармалы жерлер аумағын 3 миллион гектарға ал минералды тыңайтқыштарды ең бізуден кейін 40 пайызға жетпек жалпы тұржымдама нарықты отандық өндірістің азық түлік тауарларымен мұлайтуға 400 жүз жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді